Қазақ тарихында ел басына күн туған кездері ерлермен бірге жауға қарсы шығып тойтарыс берген батыр қыздар аз болмаған. Солардың бірі Ұлы Отан соғысында әскери ұшақпен аспан төрінде ерлігімен танылған Хиуаз Доспанова. Бүгінгі бейбіт заманда сол батыр апаларымыздың ізін қуған қыздарымыз да бар. Тәуелсіз Қазақстанның қарулы күштерінің тұңғыш ұшқыш қызы Айдана Ботай жуырда L-39 ұрыс ұшағын алғаш рет өздігімен басқарып сынақты ойдағыдай тапсырды. Көксеңгір аспанында әуе кемесін бағындырған қаршадай қыз Қарағанды облысының Балқаш қаласы маңындағы 53-898 әскери бөлімде қызмет етеді. Жастайынан күміс қанат самұрықпен биікті бағындыруды армандаған қайсар мінезді Айды Ардана мен тілшіміз Руслан Нұрланұлы жүздесіп қайтты. Бұл Ардананың ұшу сынағын ойдағыдай тапсырған сәті. Қайсар мінезді қыз Қарағанды облысының Осакаров ауданына қарасты Молодежный кентінің тумасы. Ол 16 жасында Азаматтық авиация академиясына оқуға түседі. Сөйтіп оқу жаттығуға арналған жеңіл ұшақтарды басқаруды үйренеді. 2010 жылы Ан-26 әскери көлік ұшағы экипаж командирінің көмекшісі болып еңбек жолын бастаған. Қазір Балқаштағы 58-898 әскери бөлімінде қызмет етіп жүр. При любом выборе кез келген таңдауды жасағанда оған деген ынтаң талпынысың болу керек. Әскери ұрыс ұшағын басқару маған ұнайды. Көк аспанда жүзген кеменің қожайыны өзіңсің. Ал ең кереметі жоғары жылдамдық. Нағыз әскери адамға қажетті темірдей төзімділік, өжеттік, салмақтылық және еңбекқорлық қасиеттер бір бойынан табылатын Ардана айналдырған 2 айда L-39 ұрыс ұшағын меңгеріп алды. Ол осы уақыт аралығында 48 рет әуеге көтеріліп, жалпы 12 сағаттық жоспарлы жаттығуды ойдағыдай орындаған. Ағылшын тілін еркін меңгерген лейтенант Ардана Ботай азаматтық авиацияда сөзсіз ең жоғарғы жалақы алатын пилоттардың бірі болар еді. Мы даже не предполагали, что возможно когда-то придет в это училище. Біздің орталыққа қыз бала келеді деп еш күтпедік. Тіпті онымен жұмыс істеуге дайын емес едік. Азаматтық авиацияны көрсеңші деген ұсынысымызға ол өзі қарсы болды. Бала күнгі арманы әскери ұшқыш екенін айтты. Сөйтіп қарындасымызды қамқорлығымызға алған жайымыз бар. Өте өжет қыз. Бүгінде Ардананы барлығы екінші дүниежүзілік соғыстың ардагері атқыш штурман Хиуаз Доспанованың ізбасары деп ерекше құрметтейді. Қазақта батыр қыздар аз болмаған. Ақ арманы ақиқатқа айналып, көксеңгірін бағындырған Ардана сол сабақтастықтың жалғасы. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сабитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.